Назарларыңызға спорт жаңалығын ұсынамыз. Шымкент қаласының орталық атшабарында облыстық ұлттық спорт мектебінің ұйымдастыруымен көкпардан ересектер арасында Түркістан облысының чемпионат өтті. Төле би ауданы Көкпар Федерациясының президенті Зиябек Жеткеровтің жүлдесіне арналған турнирге өңірден 7 команда қатысып, өзара мықтыны анықтады. Облыстық көкпар додасы Сайрам Байдыбек аудандарының бәсекесімен басталды. Бұл ойында сайрамдықтардың деңгейі өте жоғары болды. Алғашқы кезеңнің өзінде жауапсыз 5 салым салып, Байдыбектен басым түсті. Екінші кезеңнің басында Байдыбектік шабандоздар қатарынан 2 салыммен жауап қайтарып, едәуір қайрат көрсетті. Десе де шеберлік пен жылдамдығы мықты сайрамдықтар ойын соңына дейін тағы да 4 салыммен есепті еселей түсіп, айқын басымдықпен жеңіске жетті. Жалпы есеп 9-2. Ал енді біз енді осы қанша жарыс болса да басқасында боламыз. Енді мықтыларды айтуға болады. Мықтыларды айтсақ, біздің осы Төле бидің жігіттері, оңтүстің жігіттері негізі мықты. Оңтүстің жігіттері мықты. Қазақстан чемпионаттары болады. Әлем чемпионаттары болады. Азия чемпионаттары болады қанда, біз өз біздің осы Қазақстанымыз мықты жасайды. Қырғызға да мысалы. Қырғызбанда ойнап жаттық баяғы әлем чемпионатының астында да. Сонда да біздің жаңа Қазақстан мықты жасап, бірінші орынға ие болып отыр. Екінші ойын Төле би және Қазығұрт аудандарының арасында өтті. Төле биліктер 5-4 есебімен басымдыққа ие болып, ақтық бәсекеге өтті. Келесі жартылай финал Сайрам мен Ордабасы құрамаларының арасында өтті. Бұл тартысты додада республикамызға белгілі кіл үздік көкпаршылардан жасақталған Сайрам ауданы Ордабасы оғландарын 7-5 есебімен ұтып, ақтық сынға жолдама алды. Жалпы айтқанда өте жоғары дәрежеде өтіп жатыр. Өте тарысты. Бірінші мақсат аттар жығылмасын, палуандар сынбасын. Амандығын тілеп отырмыз. Өте жоғары деңгейде өтіп отыр. Бәрі де ортақ, өте таза, ешқандай бұрмаушылық жоқ. Әрбір спорт осындай дәрежеге жете берсін. Үшінші орын үшін таласта Қазығұрт шабандоздарымен шайқасқан ордабасылықтар сүрінді. Бұл жолда 5 салыммен көзге түссе де Қазығұрт көкпаршылары қайратына мініп, 2 кезеңде 8 салыммен қарымта қайтарды. Жалпы есеп 5-8. Финалда Төле би мен Сайрам құрамаларының арасындағы кездесу өте тартысқа толы болды. Әдегеннен Төле би құрамасының сергесі көпшілікке Қошқар атымен танымал Айтбаев Темірхан қатарынан 2 салым салып, командасын алға шығарған. Сайрам құрамасының сайып құрандары да қарап қалмады. Бақтыбай Шырынқұлов пен Нұржігіт Мырзабай бір-бірімен салыммен жауап қайтарып, есепті теңестіріп үлгерді. Төле би құрамасы да соңғы минуттарға дейін өліспей беріспей бақты. Бірақ есеп айырмасы 12-4 болып, Сайрам ауданы осы жарыстың чемпионы атанды. Төле би құрамасы екінші орынды қанағат тұтты. Жеңімпаздарды марапаттау сәтінде Түркістан облыстық көкпар федерациясының президенті Нұрмахан Жолдасов, Түркістан облыстық ұлттық спорт мектебінің директоры Ғани Ахметбаев жеңімпаздарды құттықтап, жарысқа қатысқан барша қатысушыларға ерекше алғыс білдірді. Жарыстың негізгі мақсаты көкпардан ересектер арасында ел біріншілігіне қатысатын облыстың үздік құрамын жасақтау екенін де атап өтті. Асқат Мырзахметов, Бағлан Бегасыл, Нұрлан Алтынбеков, жаңалықтар.